Бұған дейін біз үш отбасы бір шағын әке шешеміздің қара шаңырағында тұрдық. 15 жыл біз үш семья болып бір үйде тұрдық. Жалпы жамағатқа алғыс білдіргім келеді, рахмет айтқым келеді. Мынау, Аллаға шүкір, маған үлкен үй соғып беріп жатыр, бүкіл жағдайын жасап беріп жатыр. Ризамыз. Қуанышымызда шек жоқ. Мына Жалпақтөбе ауылының әкіміне, мынау мешіт имамдарына, ауыл ақсақалдарына көп көп рахмет. Өте жақсы, құтты болсын. Жақсы, жақсы.